Өткен демалыс күндері қалалық ішкі істер бөлімінің қызметкерлері учаске жедел алдын алу шарасын өткізді. Екі күндік рейд барысында қаладағы 20-дан аса ойын-сауық орталығы тексерілген. Нәтижесінде түнде көше кезіп жүрген 15 жасөспірім ұсталды. Алайда кәмелетке толмағандардың бұл қылықтары үшін олардың ата-аналары мен заңды өкілдері әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Сағат түнгі 12-лер шамасы полицейлердің назарына Абай мен Жұмабаев көшелерінің қиылысында кетіп бара жатқан 4 жасөспірім ілікті. Тәртіп сақшыларынан жалтаруға әрекеттенгенімен олар алысқа ұзай алмады. Тексеріс барысында ұсталғандардың спирттік өнімдерді ішкендігі анықталды. Құқық қорғаушылар бірден түн жарымда көше кезіп жүргендердің ата-аналарын шақыртып, оларды әкімшілік жауапкершілікке тартты. Вы сейчас из дома ушли, мы об этом не знаем. Завтра, может, мама вас ищет. Вы должны здесь сейчас находиться. Дома. Дома? А может, вы из дома ушли? Может, вы 3 дня дома не ночуете? Мы должны это все установить. Для этого у нас проводится такая работа. Осы күндері полицейлер шахардағы 20-дан астам ойын-сауық орындар мен оларға іргелес аумақтарды бақылауға алды. Сондай тексерістердің бірінде қорқор тарту факті анықталған. Өстіп заңға қайшы әрекет жасаған пысықай бизнес иесіне әкімшілік хаттама толтырылды. Рейдке құқық қорғаушылардан бөлек қалалық мәслихат депутаттары, білім саласының мамандары қатысты. Бүгінгі күні әрине біз қаланың екінші шағын көрдік деп айтуға болады. Осы полиция қызметкерлерінің жұмысын көрдік, қандай ол күрделі және қиын екенін. Мен ойлаймын, егер де осындай қызметкерлер болатын болса, біздің қаламыз тиіш болады деп. Жалпы жедел алдын алу шарасының барысында полицейлер 80-нен астам түрлі құқық бұзушылықтарды анықтаған. Бақыт Садуақасов облыстық ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.